Жалған вакцинация паспортын жасау, жалған ПЦР-тест дайындау, өткізу, пайдалану бойынша 4 дерек анықталды. Қазіргі таңда тергеп-тексеру амалдары жүріп жатыр. Аталған шара бойынша ең ауыр жаза Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодекстің 206 бап бойынша 3 жылдан 7 жылға дейін мерзімге бас бостандығынан айыру. Қазіргі уақытта осы азаматтардан сұрайтынымыз, осы жалған тест жасамау, жалған жаңағы вакцинация паспорттарын жасамауды сұраймыз. Облысымызда коронавирус індеті өршіп тұр. Қазіргі ахуал күрделі, себебі мұндай жағдай былтыр шілде айында да болған емес, дейді облыстық санитарлық эпидемиологиялық бақылау департаментінің басшысының орынбасары Әлия Әбдіқайымова. Бұндай жатып аурудың бұрқ еткен жағдай болған жоқ болатын. Тәулігіне тіркелген ең көп жағдай 118 жағдай болатын болса, биылғы жылы 220 жағдай берді. Енді өткен жылғы тіркелген аурулар мен биылғы жылғы тіркелген аурудың айырмашылығы, биылғы жылы балалар мен жасөспірімдер арасында өте көп орын алып отыр. Ауырып отырған адамдардың 99.9% ол егумен қамтылмаған адамдар арасында орын алып отыр. Ал екпе шараларын алған адамдардың ішінде 0.06% ауру тіркеліп отыр. Жалпы вакцинаның өзінің инструкциясының өзінде 96%-ға, 92%-ға қорғайды деп көрсетіледі. Яғни 100%-да деп көрсетілген емес, сондықтан 4%-дан 8% аралығында ауру анықталуы мүмкін. Енді оған да әртүрлі факторлар әсер етеді. Яғни егуден кейінгі шараларды бұзуы, екі тур вакцинаны алғаннан кейінде максимум 45 күнге дейін адам қорғанып жүру керек, маскамен жүру керек, көпшілік орындарға шықпау керек, барлық қойылып отқан талаптарды сақтау керек.